Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін менде кешкі асқа күріш қуырайын деп жатырмын. Вернее, плов. Так. Менің әңгімем бүгіннен ғана шешмеймін. Менің балдардың өстіп. Телевизор қараған жатып, все, жиналмай қалған іске. Мына заттар бәрі тұр. Кеше тігіс тіккен, бірдемелер, кукланың бірдемелерін жасаған. Содан қалғандар. Мен шаруамды бітіріп жұмыстарын жасап жаңа келіп жатырмын. Үйге. Бүгінгі обедімді, түскі асымды енді ішейін деп отырмын. В общем, айтайын дегенім не еді менің? Айтайын дегенім кеше бір енді жаңа үйге қонақты талқылауға болмайды деп ұстады ғой біреулер. Бұл жайлы айтуға болмайды, ұят болады. Иә, мен әрдайым сондай ұстанымдарға ұстанып жүрмін, бірақ кешегі жайт мені үстімнен бір мұздай су құйғандай болып кетті. Осының үйімізге бір қонақтарға келді да. Қонақпан жеңгем, ағым жеңгем, мен аға жеңгем болғанда жақын емес, туған аға жеңгем емес, жақын емес, енді бірақ араласатын аға жеңгем. Сосында мен общем не деді, сыртта жүрген шаруалармен, сосын маған звондады да жеңгем. Ой қыз, үйдесің бе, мен жаңа соғып кетейін деп едім, мен бір шаруаларым келіп едім ол сақтауға деп сөйледі. Сосын баратын жерім болмай тұр, қазір жаңағы не деді, балам деді, бір жерге алып шаруаларын жасап келу керек деді. Жарайды, сосын мен жарайды кетіп жаңағы шайын тамағымды пісіріп, не керек, сол обедке келе жатырмын деп өзі звондаған соң, сосын іле шала тек тез-тез бірдеңе пісіре қояйын дедім да, сөйтіп не керек жаңағы тауықтың аяқтарын алып, обычно менде барлығы жаңағы морозилкаде мариноваться етіліп, уже дайын тұрады да, заморозкада. Сөйтіп соны жасап тез-тез қуырып жердім да, картошкамен онымен әдемілеп. Сосын обедке жеңгем келіп, мен айттым, ет салайын отырсаңыз деп едім. Жоқ, отырмаймыз, қазір 2 сағаттан кетеміз деді. Сосын айттым жаңағы ағамдар қашан келеді деп. Қазір келіп қалу керек, біз осында отыра тұрайық. Ана баламен, кішкентай баламен жүру қиын болып кетті деп сөйтеді. Қазір машинаны бір жерге көрсетіп келеді деді. Жеңгем қасында келіні бар, неме жасаған. Сөйтіп отырады, сосын жарайды деп жаңағы тамағымды жасап, анамнан жасап жүре бердім да. Сосын жаңағы түстің кезі ғой енді. Бір где-то жарты сағат, 1 сағаттардан ағам мен інім келді. Ағам баласымен. Сосын дастархан жасап обед беріп жатқам, сөйтіп барлығына андай немен порциямен тамақтарын бердім. Сосын қасына отырған келінге айттым, сен ары қарай отыр, шай құймай-ақ қой, сен онсыз да үйіңде күнде құйып жүрген шаруаң ғой. Мен енді қонақсың, сен ары қарай отыр деп сөйдеді. Мен үйге келген қонақтар шай құймайды деп сөйтіп ысырып бер жағына мен өзім отырдым. Тамаққа келінге апарып бердім да. Жаңағы жерде бір андай келеңсіз жағдай болып қалды да. Жеңгем тұрды да жаңағы келіннің ыдысына етті алды да баласына салды. Мен айттым, деп не olмай жеңге не болып қалды дедім да. Әкеле ана балаға мен несін салып әкелейін, тағы бір порция менде қазанда бар ғой дедім. Жоқ деп сосын келінді не қылды да, андай бір жақсы енді келін көңілін алып жатқан жоқ. Мен жемеймін, мен азғантай ғана жеймін деп сөйтті ысырды да. Мен біртүрлі болып қалдым. Бірақ ештеңе айтпадым жеңгеме де, ағама да ренжітіп алмайын деп. Бұл әңгімені тоқетере не дейсіз ғой? Өзіңіздің келініңізге сөйтіп жасап жатқанда, үйде жасасаңыз жақсы, бір жерде өзара жасап жатсыз көрінбейді. Бірақ біреудің үйіне қонаққа барғанда, бір жерде отырғанда олай жасаған біртүрлі деп ойлаймын өзім. Сен жаңағы, например, қызыңызға сөйтіп, қызыңыздың алдыңызға тамақты жұлып алып, өзінің баласына берсе, енесі қалай көрер едіңіз деймін да. Мен біртүрлі болып қалдым кәдімгідей. Ана жерде келінге қарадым да, бір кәдімгідей жаным ашып қалды. Келінден деген жарайды, былай көрін уже байқағаным, үйреніп кеткен секілді да сондайға. Неге сөйтіп жасайсыңдар енелер? Өздеріңіз немене қыз болмадыңдар ма, келін болмадыңдар ма жастарыңызда? Жаңағы қыздарыңыз жоқ па деген секілді да. Бұл мен жаңағы ет жетпей қалса бір жөн түсінемін да, жоқ. Мен барлығына теңдей қылып салдым да, сондағы жаңағы келіннің аузынан етті жұлып алып баласына беріп жатыр да. Баласы 30-дан шығып кетті да, былай қарап отырсаң. 30-дан шығып кеткен бала ғой, мама оған әлі күнге дейін мама аузына тыға беріп деймін да. Немене өзі алып жей алмайды ма? Мен шынымды айтсам, шоком состояние болады, вчера кәдімгідей түсінбей қалдым. Сосын как раз күйеуімде болды. Бір жақсымен күйеуім ондай істерді көп талқыламайды, айтпайды да, маған ештеңе деп айтпайды. Қыздарым бәрі болды, сосын үндеп жүрмін. Мен біртүрлі болып жүрдім, күйеуім сразу байқап, не болып қалды деді. Жоқ ештеңе дедім да, енді жаңағы ойда жүрмін ғой. Жоқ ештеңе бәрі жақсы деп сөйледім да, сосын айтты. Мен де байқадым, жаңағы жеңгенің несін деп та, қылығын саған ұнамай қалды ма деді да, сосын ұнамағанда біртүрлі келіннің алдында кінәлі сезініп тұрмын өзімді деп сөйледім да. Жалпы енді менің де туған келінім бар ғой.
мен жаңағы күйеуім жағынан да менен кейін келіндер бар, туған болмаса да, бірақ өзім туған келінім бар, туған келін білмеймін енді. Мен наоборот мамаммен сөйтіп ана келін алдынан ала азаматқа қалдыр деп жеп жатқан аузынан тартып алса мен ұрсам да, есіңген ба деп, әркім өзінің потысын жейді, өзінің несібесін жейді, тиме деп та. Енді құдай сақтасын, мен енем осы күнге дейін бірақ маған бүйтіп жасап көрмеді. Мен енем өте ыстық адам деп айтамын, ыстық адам. Андай ұрсады, мысалға сөйлейді, бірдеңе шақпай қызды айтып береді бетке деген секілді, бірақ ондай қылып жасап көрмеді. Қырықтан шығып кеткен баласын әлі күнге әлді білді деп жүреді да, бірақ жаңағыдай енді біздің аузымыздан тартып алып, жырып алып баласына береді деген жоқ. Баласын тойдырып алады әрине. Ана даладан келсе, тие қой, көкем деп жатады. Мына жақта қайынсіңліміз екеуміз күліп жатамыз, енеміздің жалғызы, жылдызы, құндызы келді, жеп алсын сол тойып, сосын біз өзіміз арқайын жейміз деймін. Қайынсіңлім екеуміз жаңағы на одной волне болып отырамыз сол жерде. Бірақ енді мынау бүткіл екен болашақ енелерге де айтарым, қазіргі енелерге де өйтіп жасамаңыздар. Біреудің жаңағы несібесін алып, тартып алып өз балаңа берген деген жаман нәрсе. Былай қарап отырсаңыз, неосознанно, может, жамандық ойлайын деп жасап жатқан жоқ шығарсыз, жамандық жасайын, бірақ неосознанно болса да сіз деген күнә жасап қойып жатсыз. Біреудің аузынан несібесін жұлып алып өз балаңызға беріп жатсаңыз. Ол нәрсе деген өте дұрыс емес нәрсе. Не істедің, болдың ба, бітірдің ба? Все подмела там? Не, мусорды не істедің. Мусорды не істедің. Ты вообще, что ли? Возьми вот этот мусордың бәрін шығар, мына пакет, и соның үстіне мусорды салып ал, хорошо? Сосын сол неге пока подъездге қойып, сосын кешке шыққан соң мен қазір 1 сағаттан уже шығамыз ғой машинаға алуға. Сол кезде алып кетемін, е? Вон, вот это, все вот этот мусор выкинь, вон ана пакеттегі бәрі шығарса подъездге. Мынаған салсайшы. Вот этот пакет тоже забери. Ты мой казахский не понимаешь, что ли? Вот этот мусорканың ішінде пакет бар ғой. Шығарып ал да, соны алып кет. Соның үстіне жаңағы сыпырған мусорыңды сал. Қалай саласың? Вон же стоит у нас там. Совок вон там стоит. Эй, совок вон там стоит наш. Только веник оставь. Там же есть веник в подъезде. Сонымен ал. Мен екі үлкен қызым орыс сыныбын бітірген, қазақша онша түсінбейді. Мен қазақ мектебін бітірген, онша орысшаны қатырып сөйлей алмаймын. Жаңағы күйеуім орыс қылды, орыс мектебін бітірген ғой. Зато кейінгі 3 ұлымды қазақ мектебіне, қазақ сыныбына беріп мәз болып жүрмін. Қазақ тілін ұмыт қалмасын деп. Короче, сондай жағдайлар болып жатыр. Күлем ғой. Қызымды өзімше жұмсаған тұрмын ғой, подъезде сыпыр деп. Өздеріне сыпыртпасаң, анда чужой трудты не қылу деген жоқ та, уважать ету деген жоқ. Қалай айттым, қазақша орысшаны араластым. Өздері бел ауырып сыпырмаса, біреудің сыпырған жерін олар деген не қылмайды, таза ұстамайды. Былай енді подъезд сыпыратын үлкен апалар бар, аптасына бір рет сыпырып кетеді. Сонда да үлкені бар ма, кішісі бар ма, біздің осы домда тұратын подъезде мусор тастап кетеді, түкіріп кетеді, шашып кетеді, сейіп кетеді. Соған жаңағы ашуым келіп күнде жазып отырамын чатқа, ма ұялмайсыз, үйіңізде сөйтіп жасайсыңдар ма деп. Былай қарап отырсам, даладан келген адам оны жасамайды деймін да. Жасайды өзі іштегі адамдар, осы үйде тұрып жатқан адамдар. Балдарына мусор береді, балдар шашып кетеді, немесе бір жерге қойып кетеді. Сосын балдар шашып жатса, ата-аналар көріп тұрса да қой деп айтпайды да. Соған жыным келіп, мен өзім балдарыма енді аптасына бір рет после подъезда сыпыртамын да, сыпырып жуғызамын. Айтамын, через что проходит вот эта женщина, деймін, уже сыпырып жуған апай, үлкен апай, даже біздерден де үлкен апай келіп, сыпырып осы жуады. Сіз оны жуғанын сонша еңбегін білдіріп тұрсыз да, қандай болады екен деп өздеріне сөйтіп сыпыртып жуғызып қоямын. Чтобы әркез кіріп шыққан сайын жаңағы мусорын тастап кетпеу үшін, түкірмеу үшін, жаңағыдай шашпау үшін. Менікі дұрыс па, дұрыс емес па, комментарий жазып қойыңыздар. Қош сау болыңыздар, кездескенше.